Президенттік өкілеттіктерді қайта білу арқылы билік тармақтарының арасындағы тепе-теңдік сақталады. Қазақстан заңгерлер одағының мүшелері осылай дейді. Оған қоса конституциялық реформаның қызу талқыға салынатынын тиімді тәжірибе деп бағалады. Призываю наших граждан активно участвовать. Қазақстандықтардың жаңа реформаны әзірлеуге белсенді қатысқанын қалаймын. Себебі билік теңдей бөлінуі тиіс. Олардың өкілеттіктері бірінен көп немесе аз болмауы қажет деп ойлаймын. Бұл жүйені жаңғыртудың жаңа қадамы.